Дәл жаңа ғана Астана Арена стадионында қарағандылық Шахтер мен албаниялық Скендер Бэу командалары арасындағы тартысты ойын аяқталды. Осыған дейін белорусиялық Батэнің жолын кесіп, Чемпиондар лигасының 3-ші іріктеу кезеңінен шыққан Шахтер бұл жолы да сенімді ақтады. 3-0 есебімен жеңіске жетті. Плей-офф кезеңіне шықты. Ал қазір бүгінгі матчтың басы-қасында жүрген тілшіміз Сәкен Сейітханұлы бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Сәкен, стадиондағы ахуал, жанкүйерлердің көңіл-күйлері қалай? Міне, Мейіржан, өздерің көріп тұрсыңдар, көрермендер шат жадыман көңіл күймен тарқасып жатыр. Жалпы қазақстандықтарды барлықтарыңызды үлкен жеңіспен құттықтаймыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, кеншілер командасы плей-офф кезеңіне бір табан жақындай түсті. Өздер Скендербург командасын 3-0 есебімен ойсырата жеңді. Және де бұл ойынды құрметті көрермендер өздеріңізде бағамдап, өзіміздің командамыздың қарымын байқаған боласыздар. Басында әртүрлі пікір айтылды, болжау айтылды. Бірақ біздің қарағандылық Шахтер қазақстандықтардың үмітін ақтап, ірі жеңіске жетті. Сондай-ақ бұл үшінші кезеңнің бірінші ойыны, яғни бұдан кейін 6 тамыз күні Албанияның Тирана қаласында қарымта кездесу өтеді. Ол кездесуден көрермендер бар, барлығымыздың күтеріміз көп. Өздеріңізге бұл футбол жайында айтып тұрудың өзі артық. Сондықтан қазіргі уақытта менің жанымда Шахтер клубының атқарушы директоры Ерден Халейн ағамыз тұр. Аға, жалпы бүгінгі ойын барлық қазақстандықтардың көңілінен шықты. Жалпы бұдан кейінгі Тирана қаласында өтетін ойынға қандай үмітпен қарай аламыз біз? Әрине, үмітіміз өте мол, зор. Бүгінгі ойын соның дәлелі деп айта аламын. Осындай мүмкіншілік пайдаланып, биыл Қазақстанның футболына 100 жыл толып отыр, Шахтер командасына 55 жыл толып отыр. Осындай мерейтойлар қарсаңында Шахтердің жеңісі өте жақсы деп ойлаймын. Барлық қазақстандықтарды осындай үлкен ірі жеңістермен құттықтаймын. Алда үлкен жеңістер бола берсін. Жанкүйерлерге клубтың атынан шын көңілімізден рахметімізді айтамыз. Басшыларға, футболға, жалпы спортқа көмек көрсетіп жүрген ағаларымызға, жанкүйерлерімізге рахмет айтамыз. Осы уақытқа дейін осы ойында жеңіске жету үшін қанша тер төктіңіздер? Әрине, терді әр жаттығу сайын төгіледі. Ол әлі алда көп уақыт. Қазақстанның намысын, Қазақстанның туын, ел әнұранын алда талай шырқатады деп ойлаймын. Шахтер командасы, жалпы Қазақстанның құрамасы алда жақсы-жақсы футболдан өнер көрсететін болады. Жалпы 3-0 болады деп өздеріңіз болжам жасадыңыз, бір осындай күттіңіздер ме? Әрине, біз жеңіске жетеміз деген біздің жақсы бір намысымыз болды. Соған жеттік, біз қуаныштымыз. Әрине, алда талай-талай ойындар бар, қарымта ойын бар. Сонда да біздің мақсатымыз жеңіске жету. Жалпы рахмет аға, бұл енді Албанияда өтетін ойында біздің команда, жалпы қарағандылық кеншілер, біз үлкен жеңіске, осы жеңісті қайталайды деген сеніміміз бол. Жалпы құрметті телекөрермендер, бүгін жеңіске жетті қарағандының командасы. Енді бір ойыннан кейін бір ойын жеңсе Чемпиондар лигасының іріктеу кезеңінің плей-офф кезеңіне шығады. Бұл дегеніміз біздің Шахтер Еуропа лиганың топтық кезеңіне шығады дегенді білдірмек. Плей-оффта жеңілсек, онда Еуропа лигасының топтық кезеңіне топ етеміз. Егер плей-офф кезеңіне жеңілсек, онда Чемпиондар лигасында кіл мықтылармен ойнамақпыз. Чемпиондар лигасының кіл мықтыларымен ойнауға жазсын. Құрметті телекөрермендер, тағы да жеңістеріңіз құтты болсын.